Ассалаумағалейкум, құрметті ағайындар. Кеше ғана Өзбекстан футболшылары құрамасы әлем чемпионына 2026 жылы футболдан жеңіп алды. Соның құрметіне Өзбекстан басшылығы, президенті футболшыларға 40 штук машина сыйлады. Қандай құрмет көрсетіп отыр. Біз қуаныштымыз, осындай өзбек бауырларымыз осындай футболдан көршіміз осындай дәрежеге жетіп жатқанына, көтеріліп жатқанына біз шын жүректен қуаныштымыз. Енді жаңалықтардан айтып жатыр, үй, пәтерлер беріліп жатыр, машина беріліп жатыр, жағдайлар жасалып жатыр. Ендігі кезекте бағанаға Канада, Америкаға футболға барған кезде тек жеңісті тілейміз. Арнаға өткенде видео салғанмын, сол кезде өзбек ағайындар қаншама адам көріп, лайк басып, менің YouTube каналыма тіркелді. Сіздерге үлкен рахмет айтам. Осындай лүпілдеріңізді білдіргендеріңізге біз әрқашан қазақ бауырлар, біз көршіміз байса, көршіміз жетістікке жетіп жатса, әрдайым қуанамыз. Алдында орысша сөйлеген едім, өзбек ағайындар маған пікірлер жазған едім. Қазақша сөйлесеш, қазақша түсінеміз, қазақ өзбек тілі ұқсас тілі, қазақша сөйле бауырым деп маған пікірлер жазған болатын. Қазақша сөйлеп жатырмын. Енді лайк басыңыздар, тіркеліңіздер каналға. Өйстіп біз видеолар салып отырам, Алла қаласа. Барлықшаңызға сәттілік. Алға Қазақстанда Құдай қаласа бұйыртса футболдан чемпион болады деп үміттенеміз. Жақсы, келесі кездескенше ағайын баршаңызға сау саламат болсын.